қазір қаңтарылып қаңқасы көрінеді. Кімнің кесірінен? Міне арада 5 жыл өтті. Келешегі зор деп болжаған кешеннің қазір құр қаңқасы тұр. Каспий теңізі маңында тұратын ел балыққа қол жеткізе алмайды дегенге сенесіз бе? Жұмыстың жөн жолға бағыттай алмаған жергілікті органдардың шалағайлығы аймақтың дамуына тежеу болып тұр. Соңғы бірнеше күнде Қазақстанның ақпараттық кеңістігінде бұрын соңды болмаған жаңалықтар орын алуда. Мемлекеттік қазынадан қаржы алып отырған республикалық бұқаралық ақпарат құралдары аяқ астынан өзін асырап отырған үкіметке қарсы шала білінуде. Үкіметтің жаршысы егемен Қазақстанның бірінші беті қауқарсыз үкімет, әрекетсіз әкімдер деген тақырыппен шыққанда оған таң қалмаған оқырман қалмады. Дегенмен жыл сайын үкіметті бір елеп алатын ұлт лидеріне бұл аз көрінген. Қарап отырсам, олай көрсетілмейді. Жартылай көрсетіледі, айтылмайды. Менің айтқан сөзімді келтіріп, сол жиналыста. Содан кейін барып, не істеді, деп жаса береді. Ол жасалынбайды. Тіпті сол айтқан кездің өзінде де кейбір айтылған сындарды ақпарат құралдарынан алып тастауға тырысты. Оған сендер көмек жасадыңдар. Елімнің мүддесін көздеп жазғаным үшін мен жұмыстан қуылса, еңбегім садақа соларға. Соңғы өзгерістер Қазақстан ұлттық телеарнасынан кеше ғана шығып қалған журналист Мөлдір Нұрманды қуантып отыр. Айтуынша, арна басшылығы өзін сыни материалдар үшін жұмыстан қуған. Енді ол елбасына көмектесетін тілші ретінде атқа қайта қонатынына үміттенеді. Мақта шаруашылығына қатысты оңтүстік Қазақстан облысының әкімдігін жаздым. Тасмағамбетов неге жиналыстарын қазақша өткізбейді деп мемлекеттік тіл мәселесі жөнінде жаздым. Бір күн бастық шақырып алып маған айтады. Сен сынапсың, сен не саясатты білмейсің ба дейді. Сосын мен айттым, саясат болғанда қандай саясат дедім. Елдің жағдайын түзеу, ол мемлекеттік саясат. Тілді түзеу, ол мемлекеттік саясат. Мемлекеттің саясатының ар жағында елбасы тұр. Ал елбасының тапсырмасын орындамайтындарды сынағанда тұрған не бар деймді. Дегенмен мемлекеттік ақпарат құралдарының тосын мінезі сақа журналист Дархан Әбдікті таң қалдырмаған. Бұл жаңа элементтермен толықтырылған ескі қойылымның ремейкі дейді. Бұл жасанды сын, бұл былайша айтқан кезде әртістік спектакль. Президент айтқаннан кейін азғантай уақыт сынайды, содан кейін бұл сын басылады. Оның уақытша екенін үкіметте отырғандар да біледі. Сынап жатқан бұқаралық ақпарат құралдарының өздері де біледі. Азғантай уақыт болып сосын басыла салатын нәрсе деп ойлаймын. Жоғарыдан нұсқау деген сөз цензураның үлкені дейді мемлекеттік бақ өкілдері, және мұны еңкеген кәріден еңбектеген балаға дейін білетін секілді. Апыдан тапсырма, ананы айтуға болмайды, мынаны айтуға болмайды, мынаны көрсетуге болмайды. Ақыры түптеп келгенде, мен есімде әйтер осы жаздың кезінде ма, апының тапсырмасы деп бір балабақшадағы бір өтірікті түсіргізген. Әзірге үкімет мүшелерінің өздеріне тағылған ауыр сындарға байланысты мемлекеттік бұқаралық ақпарат құралдарын сотқа бергені туралы дерек жоқ. Егер олай етсе, егемен ел үкіметін сынап деген анекдотқа ұқсас жағдайдан да зор қызық болайын деп тұр.